Дейді. Енді сіз бөлек шықса, ақшасын береді деп ойлайсыз ба сізге? Бірге тұрғанда ақша бермесе, бөлек тұрғанда ақша береді деп ойлайсыз ба? Ақшасын бермейтін еркек кез келген уақытта бермейді. Тапқанын айтпайды да. Эльмира ханым, сізге не үшін керек оның ақшасын қанша тапқаны? Сізге не үшін керек? Ер адамдар кейбір кезде солай айтпайды, өздерінің бір сондай мінез құлықтары бар. Ер адамдар кейбір кезде сөйтіп тапқанын айтпайды, өздері өзі ғана жаратады. Бірақ өзі ғана жаратқан кезде, ол отбасына жаратса, онда жақсы, иә, отбасына жаратса. Тек өзіне ғана жаңағыдай жаман жүріске салып жатса, ол онда дұрыс емес. Ал үйдің берекесін келтіріп отырса тапқан ақшасына, онда өзі ұстап жүре берсін. Сіз өзіңіз жұмыс істемейсіз ба? Өзіңіз жұмысқа шықпайсыз ба? Сонда өзіңізде ақша болады. Немесе күйеуіңізге: «Маған карманный расходқа ақша беріп тұрсаң, мен соны қалаймын, өзімнің карман расход